Петропавлда бақтан Абайға дейін атты концерт өтті. Кеште классикалық туындыларды облыстық филармонияның эстрадалық симфониялық оркестрі Қазақстанның және Татарстанның халық әртісі Ренат Салаватовтың жетекшілік етуімен орындады. Концертті көппен бірге тамашалап қайтқан тілшіміз Тоғжан Ақмағанбетов әңгімелейді. Өнер сүйер қауымға бірінші болып мереке би туындысы ұсынылды. Көңілді композицияны камералық хор эстрадалық симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен орындауды. Ал бүгінгі кеште Қазақстанның және Татарстанның халық әртісі Ренат Салаватов дирижерлік етуде. Я приехал заранее, за неделю. Мен бұл концертке алдын ала келіп, бір жұма бойы дайындалдым. Кеште көптеген танымал композициялар шырқалады. Солардың бірі Латиф Хамидидің «Қазақ вальсы» және «Қазақ халқының әні» Япурай, мен боларды жуырда Астана опера театры үшін өңдеген болатынмын. Жалпы мен 8 туындыға өңдеу жасадым. Сондай-ақ шығармашылық ұжымдар көрермендерге Вольфганг Амадей Моцарттың Реквием, Марчелланың Соло Гобойы, Йоган Гетенің Фауст және Абай Құнанбаевтың 8 аяқ және тағы да басқа туындыларды орындады. Бақтан Абайға дейін атты шығармашылық концерт барысында барлығы 16 композиция орындалды. Зал көрермендерге лық толы болды. Бір жарым сағатқа жалғасқан концерт өнерсүйер қауымның көңілінен шықты. Өте ұнады. Оң тамаша. Осы концерт маған өте қатты ұнады. Осындай концерттерге мен жиып келемін. Тоғжан Ақмағанбетов, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.